Қысқасын айтқанда, Наруто. Мен бүгін Ютуб қарап жаттым. Және де какой-то бір Наруто деген бірдемесе тауып алдым. Чакра дей ма, бірдемесе. Сосын деген мен ойламастан кірдім. Және де бірдемесе шығып кетті. Ол маған қатты ұнай бастады, Наруто яғни. Және де мен ойланып, чакра жинауды шештім. Және де ойланып барып, маған бірдемесе есіме түсті. Және де Диастың маған Итачи жасаған есіме түсті. Мен оған бардым. Сөйтсем, ол чакра жинап жатқан. Мен оны тупой деп ойладым. Және де мен оны бір ұрдым. Және де соғыс басталды. Мен, яғни, соғыс ашқан сияқтымын. Және де мен Гамабунтаны шақырдым, яғни бақаны. Гамабунта пайда болды. Ол маған қарады. Мен оған қарадым. Ол маған: «Чё там?» – деді. Мен оған: «Шайқасамыз», – дедім. «А», – деді. Так, сол кезде жоғалып кететін бар ғой. Және де мен оны тупой деп бетіне бір ұрдым. Сол кезде Диастың келетін бар ғой. Сол кезде мен қатты қорықтым. Және де Расенган жасауға жасадым. Бірақ ол мені бетіне ұрып. Қысқасын айтқанда, Наруто.